Берілген тапсырма толықтай орындалмады. Мемлекет башысы үкіметтің жұмысын сынға алды. Шетелден кірген автокөліктердің мәселесі қалай шешіледі? Ішкі істер министрлігінің өкілі белгіленген шарттармен таныстырды. Шымкентте өдір тапқыштар электромобиль құрастырып жатыр. Тымыды елдерінде баламасы жоқ отандық автокөліктер несімен ерекшеленеді? Енді осы және өзге де ақпараттар жайлы толығырақ. Үкімет биыл еліміз тап болған сын-қатерлерге қарсы тиімді жұмыс істей алмады. Қойылған міндеттер толыққанды орындалмады, ал кейбір бағыттар бойынша мүлде жұмыс жасалмады. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев министрлер кабинетінің жұмысына осындай баға берді. Мемлекет басшысы әбден ескірген, қажеті жоқ нормативтік актілерді жою бойынша тапсырмалар орындалмағанын сынға алды. Сонымен үкімет осы құраммен қашанға дейін жұмыс жалғастыруы мүмкін? Асылбек Тойбек тарқатады. Президент үкіметтің негізгі міндеті еліміздегі экономикалық мәселелерді шешумен айналысу екенін естеріне салды. Сондықтан премьер-министр Әлихан Смайыловтың өзінен ары қарай қазіргі құрамның қиындықтарға қарсы тұруға қауқары қаншалықты жететінін сұрап алды. Жалпы жаңа жылға үкіметтің осы құраммен аяқ басуға болама. Президенттің сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру үкіметтің қолынан келеме. Үкімет іштен және сырттан болатын барлық экономикалық қауіп қатерлерге қарсы тұра алама. Меніңше бұл мәселелер мемлекет басшысының премьер-министрмен және мүмкін парламент депутаттарымен өткізетін консультациялары кезінде мұқият талқылану керек. Мемлекет басшысының Смайыловқа мұндай сұрақ қоюының себебі биыл үкімет бірқатар міндеттерді орындамаған. Инфляция ебермей тұр. Оның деңгейі 19,6%-ға жеткен. Мұндай көрсеткіш соңғы 14 жылда болмаған. Әдеттегідей оған алдымен азық-түлік бағасының өсуі әсер еткен. Дәлірек азық-түлік инфляциясы 24%-дан асқан. Есесіне тұрғындардың ақшалай табысының өсу қарқыны соңғы 5 жылдағы ең төмен деңгейде. Елімізде қағаз жүзінде жұмыс істейтін, уақытша жұмыс істемейтін, өзін-өзі нәтижесіз жұмыспен қамтыған және жұмыссыз деп көрсетілген 900 мыңға жоқ адам бар. Президент азық-түлік бағасын өсірмеу үшін негізгі бағыттар бойынша нақты жұмыс жүргізуді тапсырды. Көптеген шаруаның көкөніс сақтайтын жері жоқ, сол себепті олар өнімдерін егіс басынан тікелей сатуға мәжбүр. Бұл ауыл тұрғындарын табысынан қағып отыр. В прошлом году введено мощности на 64 тысячи тонн. Былтыр 83 мың тонна өнім сақтайтын қойма салу жоспарланғанымен оның 64 мыңы ғана пайдалануға берілді, немесе жоспар 77%-ке орындалды. Биыл жұмыс біршама жандана түсті. 98 мың тонналық қойма салу жоспарланып, соның 87 мың тоннасы қазірдің өзінде іске қосылды. Дегенмен бұл бағыттағы шаруаны әлі де ширата түсу керек. Келесі жыл ауыл тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға арналады. Ауылды өркендетудің мүлдем тың тәсілдері керек, деді президент. Бүгінгі таңда ауылдағы басты проблема жайылым жетіспейді, шамамен 8,8 миллион гектар жер тапшы. Жалпы бармақ басты көз қысты дегенді мүлдем доғару қажет. Өзара ымыраласқан астыртын шешім қабылдауға болмайды. Жекелеген шаруашылықтардың емес, ауыл тұрғындарының мүддесі бірінші орында тұруға тиіс. Ауыл жұртының көпшілігінде жер үлесі бар, бірақ халық оның игілігін көре алмай отыр. Ауыл шаруашылығы өнімін өңдеу ісін жақсартуға баса назар аудару қажет. Мемлекет жыл сайын агроөнеркәсіп кешенін дамытуға 350 миллиард теңгеден астам субсидия бөледі. Соған қарамастан терең өңдеу өндірісі дамып жатқан жоқ. Үкіметке тағылған тағы бір сын, 11 айда экономиканың өсімі 4,6%-дан 2,7%-ға дейін төмендеп кеткен, ал жоспарланған 284 инвестициялық жобаның 40-ы ғана жүзеге асырылған. Соның кесірінен көптеген жұмыс орны ашылмай қалды, есесіне ел экономикасы миллиардтаған теңгеден қағылды. Жұртшылық үкіметтің де барлық деңгейдегі әкімдердің де жұмысына қатысты арыз шағым айтуда. Халықтың сөзінің жаны бар. Өткені шын мәнінде күн көру қиында барады, баға шарықтап өсуде. Қаладағы және ауылдағы тұрғындардың өмірі үшін аса маңызды инфрақұрылымның тозығы жеткен, тіпті мүшкіл халде десек те артық емес.
Мұндай езде қол құсырып, жай барақат отыруға болмайды. Осындай жағдай бәрімізге қауіп төндіретіні анық. Оның үстіне, келесі жыл қазіргіден де күрделі, қиын болуы әбден мүмкін. Сонымен үкімет құрамы әзірге өзгерсіз қалды. Алайда өз сөзінде президент келесі жылы орталық және жергілікті жерде ауқымды кадрлық өзгеріс жасайтынын ескертті. Бастықтардың үнемі бүйрегі бұрып тұратын адамдармен қоштасуына тура келетін айтты. Олардың орнына жаңа кадрлар басады. Асылбек Тойбек, Алмат Меңдібаев, Жібек Жолы. Президент Еквасызда болған төтенше жағдайға да тоқталды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мән-жайды баяндады. Мемлекет басшысы бір теңгеге сатпақ болған жылу электр станциясына аудит жүргізу тапсырды. Кәсіпорынның 50% алып, меншік иесіне жылу электр орталығын күрделі жөндеуден өткізуді тапсырған жөндеді. Сонымен қатар тұрғындардың шығынын өтеу мәселесіне тоқталды. Затраты на компенсацию ущерба жителям Екібастуза должны быть распределены между собственником и республиканским бюджетом. Екібастуз тұрғындарына келтірілген залалды өтеуге арналған шығындар меншік иесі мен республикалық бюджет арасында бөлінуге тиіс. Үкімет соңғы жылдары меншік иелері ештеңе істемеген инфрақұрылымның әрбір нысанын кешенді зерттеп және шешім қабылдау керек. Осындай жұмысты жергілікті деңгейде өңірлердің әкімдері де жүргізеді. Павлодар облысының әкімі өз өтінішімен қызметінен босатылды. Ал құзырлы мемлекеттік орган энергетика министрлігінің ешқандай әрекетін көрген жоқпыз деп бағалады. Президент бұл мекеме апатқа сел қосқара бейтараптық танытқан энергетика министрі болса, өз кезегінде мәселенің орын алуына өз себептері бар деп ақталды. Адам факторы да бар, оның ішінде енді бүкіл жүйелердің теплоцентрал дейміз ғой, солардың тозуына да байланысты бар. Тесттің енді қазандықтарын тексеріп жұмыс істеген, бірақ кейбір датчиктердің дұрыс жұмыс істемей, бір қате командаларын беріп, ол да бәрі бұл комплекстік мәселе. Халық әлі күнге шетелден әкелінген көліктерді қалай заңдастырарын білмей жүр. Мемлекет басшысы осы мәселеге қатысты маңызды мәліметтер азаматтарға қол жетінді емес деп үкіметті сынға алды. Техниканы заң жүзінде қалай рәсімдеуге болатын, сенімді ақпарат көздерінен алу керектігін айтты. Елді алаңдатып, дүрбелең туғызбау үшін үкімет мұның бәрін тұрақты түрде халыққа қарапайым тілмен түсіндіріп отыру керек деді. Біз шетелден әкелінген автокөліктерді заңдастыру туралы шешім қабылдадық. Алайда үкімет ақпараттық жұмысты дұрыс жүргізген жоқ. Соның кесірінен жұрт бұл науқан қалай жүргізілетінін білмей, әуре сарсанға түсіп жүр. Нақты қандай көліктерді заңдастыруға болатынан да хабарсыз. Шетелден кірген көліктерді тіркеу бойынша толық ақпарат алу үшін студиямызға ішкі істер министрлігі, әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Алтынбек Жамалиев мырзаны шақырдық. Алтынбек мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрағымыз осы оң жақ рөлді мынау автокөліктерге байланысты. Қандай көліктер тіркеуге ілікпейді? Кешір Қарайхан, осы өзіңіздің бағдарламаңызға шақырып осында сұрақтарды қойып отқаныңызға рахмет. Соның ішінде айта кетсек, бүгін Қазақстан президенті халыққа жолдаған жолдауында көлік құралдарын заңдастыру жөнінде сұрақтар туындаған болатын және мемлекеттік органдарға арнайы тапсырма берген болатын. Бүгінгі біраз заңнамалық нормаларға өзгерістер енгізілуде. Соның ішінде салық кодексі бар, жаңағы экологиялық алым үшін алынатын төлем ақысы бар. Бүгінгі күні сол аталған алгоритмді және де заңдастыру аясында қандай көлік құралдары тіркеледі, қандай көлік құралдары тіркеуге жатпайтыны жайлы толық ақпаратты ішкі істер министрлігі өзінің сайтында жариялап, алгоритмді ойластырып іліп қойды. Аталған алгоритмді кез келген азамат, кез келген Қазақстан халқы қарастырып, өздерінің пікір ойларын білдіріп, астарына жаңағындай пікірлерін білдіріп кетуге болады.
Соның ішінде айта кетсек, бүгінгі күні Қазақстан Республикасы сол заңнамасы аясында және де осы легализация дейміз ғой, заңдастыру аясында экологиялық сатысына, яғни мынау евро 4, евро 3 дейміз ғой, соған көңіл бөлінбейді, яғни ескерілмейді. Сонымен қатар бүгінгі таңда ең маңызды тақырыптың бірі мынау оң жақ рөлді көлік құралдары. Соның ішінде атап өтсек, оң жақ рөлді көлік құралдарын заңнама аясында біздің еліміздің президенті атап өткен жаңағы халыққа жолдауында тек қана криминалдық көлік құралдары ілікпеу керек, және де кедендік тазартудан өткен көлік құралдары тіркеуге жату керек. Сондықтан ешқандай заңнама бойынша бұл жерде біз кедергі көріп тұрған жоқпыз. Егер де көлік құралы тіркеу елінде заңды түрде тіркелген болса, оны заңды түрде жаңды жолмен Қазақстан еліне әкелінген болса, ол көлік құралдарын біз есепке қоюға мүмкіндік береміз. Жақсы, енді Қазақстанға осы шетелдің көліктері мынау кіргені жайлы ақпарат ең әу баста қалай анықталды? Бұл сұрақты біз Ішкі істер министрлігі көптеген жылдар бойы зерделеп, және де көптеген жылдар бойы жаңағы ұйымдастырып келді. Соның ішінде бүгінгі таңда Ресей мемлекетімен, Ресей федерациясымен бізде интеграция бар. Сол сияқты басқа елдермен де біз нақты интеграция жасауға тырысып жатырмыз. Осы бүгінгі таңда, және де мынау біздің Қазақстан Республикасының ұлттық комитет қызметінің кедендік бақылау қызметтері арқылы түгел ақпаратты біз алып қолданып отырмыз. Және де осы көлік құралының кіргендігі жайлы, немесе одан шыққандығы жайлы, және де мынау біздің алгоритм дейміз ғой, тіркеу алгоритмі, көлік құралы бірінші 42-ке дейін кіргізген болу керек. Сол аталған ақпаратты біз жаңағы мынау кедендік бақылаудан, және де сол мемлекеттік органнан өзіміздің жұмыс барымызды пайдалану үшін аламыз. Жақсы, енді қазір көп осы мәселе көтеріліп жатыр, иә, оң жақ рөлді көліктерді жаңағы тіркеуге қоюға болады деп айттыңыз, иә, ережесінде қысқаша түсіндіріп өттіңіз. Қалай қоюға болады? Енді бұл жұмыстардың барлығы қашан басталады? Иә, аталмыш жұмыстардың барлығы осы 23 жылдың 1 қаңтарынан бастап көзделуде. Бүгінгі күні барлық заңнамаларға, нормаларға өзгерістер енгізіліп жатыр. Барлығы қалпынша аталған мерзімде Ішкі істер министрлігі барлығын сол аталған мерзімде орындалады деген ойдамыз. Жақсы, мынау қазір елімізде Ресей көліктерде мынау сақтандыру полисімен еркін жүрген. Олардың тағдыры қалай болады? Ол көліктер шекарадан өткенде қандай да бір процедуралардан өтті ме жалпы? Қазақстан аумағында жаңағы сақтандыру полисімен жүрген азаматтарға да барлығы не бұл жерде оң жақ рөлді көлік құралдарын барлығы не тек қана жалпы нормада сұраныс. Өйткені бұл жерде аталған азаматтар егер де біздің тіркеу органдарына, яғни халыққа қызмет көрсету орталықтарына түгел құжаттарын сатып алу жөнінде, және де көлік құралының құжатын түгелін ұсынған жағдайда біз аталған көліктерді тіркеуге алатын боламыз. Жақсы, Алтынбек Мырза, уақытыңызды бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін сізге рахметімізді айтамыз. Құрметті телекөрермен, естеріңізге сала кетейік, студиямыздың қонағы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Алтынбек Жамалиев Мырза болды. Екібастұзда 29 жер үйге әлі де жылу берілген жоқ. Жөндеу жұмыстары күні-түні жүріп жатыр, оған 200-дей жұмысшы тартылды. Біз желілердегі жылуды реттеу жұмыстарын аяқтасақ, әрбір үйге, әрбір әлеуметтік нысанға жылу беру қалыпқа келетін болады. Осы мақсатта шұғыл түрде арнайы топ құрдық. Қазір 5 бригада жылумен жабдықтау желілерінде жұмыс істеп жатыр. Қазір қаладағы мектеп балабақшалар әзірге балаларды қабылдап жатқан жоқ, сабақ онлайн түрде жүріп жатыр. Өйткені әлеуметтік нысандардағы жылу температурасы әлі төмен. Зардап шеккен отбасылардың
балаларына қолдау көрсетуді қазір қолымызға алып жатырмыз. Ол үшін мектеп жасындағы мыңнан аса сол екібастұздағы балаларды республикамыздағы әртүрлі демалыс үйлеріне, санаторияларға жіберіп, осы қысқы каникулда демалуын соны ұйымдастырып жатырмыз. Халқа қызмет көрсету орталығында IT волонтерлардың көмегіне де жүгінуге болады. Шығыс қазақстандық жастар цифрланған рәсімдерді тегін әрі тәптіштеп түсіндіруге әзір. Осылай жергілікті университет студенттері тұрғындарға қолдау жасап жүр. Білгеннен бөлек қаржылай да жәрдем көрсетуісі кідіріп қалған емес. Өскеменде волонтерлардың құрметіне арнап мейірімді жүрек слеті өтті. Заманына қарай адамы, Шығыс Қазақстанда волонтерлық қызметтің жаңа түрі шықты. Облыстағы техникалық университеттің студенттері көпшілікті цифрландыруға баулып жүр. Әзіресе, зейнеткерлерге көмегі көп тиеді. IT-волонтеры могут помочь пожилым людям. IT-волонтерлар қоғамды жақсы қабылданып жатыр. Себебі, егде кісілердің көбі ақпараттық технологияны түсінбейді ғой. Мысалы, халыққа қызмет көрсету орталығында ЕГОВ порталы арқылы қандай да бір құжат рәсімдеуге жүгінеді. Біреулерге зейнетақы алуға көмектесеміз. Бұдан бөлек ерік білдіргендерге бағдарламалау жүйесінде үйрете береміз. Қайырымдылықтың қай түрі болмасын, қайырлы іс түбі қайырын өзің көресің. Балалар жылында базарлық жасаған жастар да бар. Ребята посещали детский дом ребенка. Жастар балалар үйіне барды. Біз қаржы жинап, керек жарақ пен канцеляриялық тауар алдық. Ақниет мамандандырылған үйіне де кіріп, көңілін ауладық. Жақсылықта жарысып жүрген жастар жетерлік. Бірі әлеуметтік салада білек сыбанып іс бітірсе, басқалары экологиялық бағытқа басымдық берген. Санаға цифрлық тұрғыдан сілкініш жасағандарды да айттық. Жалпы жиынға сөзден іске жақын 250-ден аса жеткіншек қатысты. И в данных колледжах работают. Осы колледждерде 42 волонтерлік клуб жұмыс істейді. Мәселен, медициналық колледжде 1900 студент бар. Ол жерде 5 еріктілер ұйымы бар. Үздік волонтер, үздік жоба және әлеуметтік желідегі үздік топ. Слет кезінде үздіктер сыйға бөлінді. Ал алғыс алғанның жолы ашық. Нысаналы ғыл Жібек жолы. Кез келген бала ұшқыштың орнына отырып, әуе кемесін басқарып көруді армандайтыны анық. Президент іс басқармасы бір топ бүлдіршіннің осы арманын ақиқатқа айналдырды. Өткен демалыс күндері астаналық жасөспірімдерге арнап, Бүркіт мемлекеттік авиакомпаниясына экскурсия ұйымдастырып берді. Бүркіт мемлекеттік авиакомпаниясына қош келдіңдер. Ұшақтың штурвалы мен кабинасы бүгін Нұрасылға тиесілі, сондықтан өзін кәсіби ұшқыш секілді сезініп тұр. Алдындағы әрбір түйменің қандай қызмет атқаратын түгел білгісі келеді. Тормозить как? Вот так вот нажимаешь? Нажимаешь. И вот ручной тормоз здесь вот. Ручной тормоз. Кішкентай кезімнен авиация туралы YouTube-та, телевизорде көп программа көргемін, изучать еткемін. Маған өзі осы авиация өте қызық, сондықтан ол қалай айтқанда менің жүрегімде қалып қойды сол авиация. Әуе компаниясында тек тәжірибелі ұшқыштар қызмет етеді, өйткені олардың әрбір сапары маңызды. Очень ответственные полеты. Біз Қазақстан ішінде және шетелдерге аса маңызды рейстерді орындаймыз. Біздің әрбір сапарымыз өте жауапты, сондықтан борттағы жолаушылардың қауіпсіздігін сақтау үшін барынша сақ болуға тырысамыз. Балалар Бүркіттің ұшқыштарына өте көп сұрақ қойды. Кәсіби ұшқыштар кішкентай қонақтардың бірде-бір сауал өтініштерін жерге тастамады. Жалпы президент әкімшілігінің биылғы балалар жылында ұйымдастырған шарасы мұнымен шектелмейді. Бұған дейін Бурабай курорттық аймағына, Алжир мұражайына да саяхат ұйымдастырған еді. Шынар Асанқызы, Наурыз Базаров, Жібек жолы. Шымкентте өнертапқыштар электромобиль құрастыруда. Заман талабына сай, экологиялық таза, дыбысыз қозғалатын автокөліктерге шетелдік алып компаниялар қызығушылық танытыпты. ТМД елдерінде баламасы жоқ отандық автокөліктер несімен ерекшеленеді? Әріптесім Нұрлан Әлімбаев жауап іздеп көрді. Шымкенттік өнертапқыш осы уақытқа дейін 8 көлікті электромобильге айналдырған. Соның бірі мына мен тізгіндеп келе жатқан темір тұлпар. 250 ватттың күші бар. 100 шақырым жолға шамамен 250 теңгенің шығынын қажет етеді. Электромобиль құрастыру орталығында 30-ға жуық қызметкер жұмыс істейді. Бәрі өз ісінің шебері. Солардың бірі Ерлан Рахматуллаев. Ол көліктің қауіпсіздігі мен жабдықталуына жауап береді. Комфорт қолай, дауысы шықпайды. Мысалға машинаны қыздыруға жет жоқ. Зарядты түнге қалдырасыз, азанға дейін толып қалады. Мысалы 10-12 сағатта зарядты толып қалады. И бағанағыдай шамамен 250 шақырым жүре аласыз.
Тағы бір тиімдісі жиі құрал сайман алмайсыз. Қозғалтқышқа әдеттегідей әр 5000 шақырым сайын май құюдың қажеті жоқ. Мамандар кез келген көлікті бір айда электромобильге айналдыруға болатынын айтады. Бірақ электромобильге мемлекеттік тіркеу құжатын алу мен өндіріске қаржылық қолдаудың жоқтығы қолбайлау болып тұр. Америкада электромобиль алсаң, государство, американың правительствосы $10,000 қайтарып береді саған. За то, что экология на себя таза стоган шин. Сонда инициатива был со, онда везде конвертация вообще тегом была нет, потому что без день конвертация багас $1,000 кэзер. Я, он, ну, сонда его обтерда. Өнертақпыш жігіттер күн түндемей еңбек етеміз дейді. Айта кетейік, жалпы осы өндіріске олар $500,000 көлемінде қаржы салған екен. Қазір электромобильге қажетті қосалқы бөлшектердің 50% шетелден алса, қалғанын өздері жасап шығаруда. Нұрлан Әлімбаев, Олжас Нұрбединов, Жібек жолы, Шымкенттен. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі іргелі HR институтына айнала алама. Ол үшін қандай құрылымдық өзгерістер керек? Мемлекеттік қызметке кіру жүйесі қалай жеңілдейді? Астанада өткен HR форумда осы тақырыптар талданды. Өйткені мемлекет басшысы қыркүйектегі жолдауында мемлекеттік қызмет істері агенттігін толыққанды адами ресурстар институтына айналдыру керек деген болатын. Форумға жиналған сарапшылар, халықаралық HR мамандар сол институтты қалыптастырудың нақты тетігі тектерін көрсетіп берді. Мына e-қызметтің сыртқы порталын модернизация жасау, яғни қайта жаңғырту бойынша және мемлекеттік қызметшілердің қазіргі болмысы осындай мәселелерді біз өзіміздің сарапшылармен бірге талқылайтын боламыз. Белсенді тұрғындар қоғамның қозғаушы күші. Тіпті оның құқықтық негізі заңнамалық іргетасы да бар. Бірнеше жыл болды, тұрғын үй шаруашылығында үлкен реформа жасалды. Нәтижесінде мүлік иелері бірлестіктер пайда болды. Астанада 700-ден астам осындай ұйымдар бар. Бірлестіктің ендігі мақсаты тұрғындарды қоғам өміріне белсенді араластыру. Гүлвира Абетова астаналық мүлік иелері бірлестігі орталығының жетекшісі. Тұрғын үй шаруашылығы саласына жасалған реформаны жүзеге асырғандардың бірі. Белсенді тұрғындар өз үйі өз ауласының ғана емес, тұтас қоғамның дамуына үлес қосалатын үлкен күш дейді ол. Активное гражданское общество может. Ол бірлестіктің бір мүшесі, яғни азаматтық қоғамның бөлшегі. Олар тек тұрғын үй төңірегіндегі мәселелерді емес, елдің қоғамдық, әлеуметтік, саяси өміріне де белсене араласалады. Қаланы көркейту, дамыту жобаларына үн қосалады. Мүлік иелері бірлестігі үйді басқарудың жаңа формасы, бұрынғы пиктен айырмашылығы жер мен көкте. Қазір жұрт ортақ мүлікті пайдалану мен күтіп ұстаудың кіріс шығыстарын бірге есептеп, жиналған қаржыны қайда, қалай жұмсайтынын бірге шешет. Кейде мұндай жиналыстар қып-қызыл дауға айналып, соңы кекілжіңмен бітуі мүмкін. Сондықтан бірлестік төрағалары жиналыс өткізудің қыр-сырын мықтап меңгеріп алғаны дұрыс. Жиналыс не үшін, қандай сұрақтар қойылады, қандай сұрақтар талқыланады. Бұл жиналыс болмай тұрып, оның бәрін ашып беру, кәдімгі қарапайым тілмен халыққа жеткізу, жиналыс не үшін болады, кім үшін болады, қандай шешімге келсек не болады, егер шешімге келмесек не болатын, бәрін алдын ала халыққа жеткізу керек. Азаматтардың құқықтық сауаты мен қоғамдық белсенділігін арттыру меншік иелері бірлестігі орталығының басты мұраты. Жазира Ғалиқызы, Нұрали Құдайбергенов, Жібек жолы. Биыл Атырау облысында құрылыс саласы қарқын алды. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда көрсеткіш 70%-ға өскен. Жыл соңына дейін бірнеше әлеуметтік нысан ел игілігіне пайдалануға берілмек. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Жұлдыз Қайратқызы тарқатады. Биыл мұнайлы өлкеде құрылыс саласына жергілікті бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражаттың дені тұрғын үй, мектеп, балабақша, сондай-ақ медицина ғимараттарын салуға бағытталыпты. Биыл 10 ай бойынша 672 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның ішінде коммерциялық тұрғын үй 211 мың шаршы метр, жеке тұрғын үй құрылысы 460 мың шаршы метр. Меморандумға сәйкес тұрғын үй пайдалануға беру жоспары 957 мың шаршы метр, немесе 8 мың пәтер. Айта кетейік, қазір өңірде 20 500 адам баспана кезегінде тұр. Былтырғы жылы көппалалы және аз қамтылғандар санатындағы 133 отбасыға пәтер кілттері табыс етілді. Биыл да бұл үдеріс қалыс қалып жатқан жоқ.
сонымен қатар бақытты отбасы деген программа бағдарлама жүріп отыр. Мына мемлекеттік кезекте тұрған азаматтарға көп балалы мүгедектер және жетімдерге егер де пәтерді жалдап тұрса 50% үкімет төлейтін субсидиялау бағдарламасы отбасы банкі арқылы жүзеге асып жатыр. Жалпы биыл облыс бойынша 50-ден аса әлеуметтік нысанда құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Олардың барлығы жыл соңына дейін қолданысқа тапсырылады деп күтілуде. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жібек жолы. Ұлытау облысында ауылдық жердегі мектептердің әлеуетін арттыру жобасы аясында оқу орындары түгелдей жаңартылуда. Ұлытау ауылының мектебінде қазір 24 кабинет керек жарақпен жабдықталып, қосымша модификация және робототехника сыныптары, телестудия, арт-студия, STEM зертханасы ашылды. Игі бастаманы Қазақстан халқына және білім беруді тұрақты дамыту қорлары бірлесіп жүзеге асырды. Жоба аясында ел бойынша Шалғайдағы 17 мектеп қамтылады. Олардың 8-інде зияткерлік мектептер стандарттарына сай дәрежеде білім беріледі. Әр оқу орнына 250 миллион теңге бөлінді. Жалпы мектебіміздің іші жанарып, жақсарып жатыр. Бұл біздің оқушыларды, бізді өте қатты таң қалдырып, қуантты деп айтсақ болады. Және де бұндай мектеп біздің білімге деген сүйіспеншілігімізді арттыра түсті. Келер жылдан бастап үйдегі ит мысықтарыңызды чиптеу міндетті болады. Бірінші кезекте жануарларға жауапкершілікпен қарау заң бойынша бекітіледі. Қазірдің өзінде төрт аяқтыларына микросхемалар орнатып жатқандар бар. Толығырақ келесі сюжетте. Үй жануарларын чиптеу қалай жүргізілетін білмейтін жандар үшін процесс дәл осылай жүзеге асады. Ветеринарлардың сөздеріне сенсек, жануарлар үшін бұл қолайсыз жағдай тудырмайды. Оның үстіне иелері жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң бойынша оларды Қазақстанда тіркеу керек, яғни есепке қою міндетті. Жануарларға жауапкершілікпен қарау заң шыққаннан кейін қазір таңба деген жүйе пайда болды. Ол таңба жүйесінде бізде қала бойынша осы бірінші қарашадан бастап 1730 ит пен мысық таңба жүйесі арқылы кіргізілді. Чиптің өзіне келер болсақ, бұл үй жануарларының терісінің астына салынған микросхема, онда арнайы код белгіленген. Оның бір пайдалы жақсы жері, мысалы, иттер жоғалып кетсе, оларды тауып алу үшін, мысалы, біреу аулау тобыма не тағы біреулер иттерді тауып алатын болса, ол иттерді мынау чип арқылы сканермен тексеріп, таңба жүйесі арқылы қараған кезде ол кімнің иті, қай жерден нетілген, бүкіл оның тұрғылықты жері бәрі шығады и соның иесіне қайтарылады. Мамандар қазірдің өзінде 1200-ден астам үйді аралап шыққан, бірақ норма 2023 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап міндетті болмақ. Әнуар Карбозов, Марк Брюшко, Жібек жолы.